Шым шәһәребезнең сулулыгы, халкыбызның қонақжайлылығы мен ауа райының қолайлылығы. Тарихи орындар мен жәдігерлер көне қала. Ағындар мен жазушылардың шығармаларына арқау болған Шымкент қаласының бар кереметін енді мектеп оқушылары жарыса жазды. Күнгейде шырайлы Шымкент республикалық эссе жазу байқауы өз мәресіне жетті. Шымкент қаласын көпшілікке таныту, сондай-ақ жас буынның талабын ұштауда мақсат еткен жарыс алғаш рет ұйымдастырылып отырған жоқ. Сондықтан қатысушылар саны жыл санап артып келеді. 269 жұмыстың арасынан 20 жеңімпаз анықталды. Жалпы байқаудың басты сыйлығы басқа қалалықтар үшін Шымкент қаласына жолдама болып табылады. Байқаудың талабы бойынша біз 2000 сөздің ішіне осы Шымкент қаласы туралы эссе жазуды ұсынған болатынбыз. Жалпы 2000 сөзбен олар тіркестер арқылы жазса да, өлең арқылы жазса да өзі біледі дедік, сондай талап қойдық. Ал жастар өздерінің жаңағы ниетін, ойын Шымкент қаласына деген әсерін әспеттеп, әсерлеп сол арқылы келтірген. Бір ай бойы үміткерлердің жұмысын саралаған қазылар алқасы жүздеген жұмыстың ішінен ең үздік деген 20 эссені таңдап алды. Солардың бірі Қызылордадан келген үміткерге тиесілі. Шымкент шаһарға алғаш рет табан тіреген оның алған әсері ерекше. Әсерім өте күшті болды, себебі Шымкент қаласы өте ыстық, адамдар да сондай ыстық, халқы жақсы, мейірімді, қонақжайлы. Ең бірінші келген кезде жақсы әсер алдым, басқа қалалардан ерекше. Шығармамда осы Шымкент қаласының өте қонақжайлығы, халқының ашық жарқын мінезі және де көп ұлт пен ұлыстың жаңағы мекен еткен облысы ретінде соны жаздым. Және де көптеген саябақтар, тарихи ескерткіштер, отырар кітапханасы жайлы көптеген ақпарат мәліметтер бере өттім. Еңбектеріңіз жана берсін, баршаңызды марапаттарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Ал Ақмарал Ізтілеудің шығармасына қаламыздың сұлу табиғаты арқау болыпты. Жеңімпаз 130 ұлт пен ұлыс қоныс тепкен өңірдің бар артықшылығын эссе жазу кезінде тізіп шыққан тілі осындай. Тіпті осындай шуақты, қуатты 3-ші мегаполиске айналғалы отырған қалада туып өскенін мақтан тұтады. Берерім алда дейді сенімен. Жалпы бұл байқау балаларға білімін толықтырады, танымдық жағынан балалар артады. Ізденет, өзінің сүйікті қаласы туралы көптеген мәліметтер алады, патриоттық сезімдер қалыптасады, отансүйгіштік сезімдер, қасиеттер қалыптасады. Шымкент 3-ші мегаполис атанып отырғандықтан әрбір адам миллиондаған халқы бар қаланың тарихын, оның қазіргі келбетін, болашағын арасында айқын түрде білу керек деп ойлаймын. Сондықтан барынша ашып өтуге тырыстым. Мен өзім қаламды мақтан тұтамын, өйткені бұл қаладан алған нәрсем көп. Күнге дейін алған қаншалықты көп болса, соншалықты оған берерін де болашақты көп деп ойлаймын. Эссе жазу барысында мен көбірек Шымкент қаласының табиғатына көңіл бөлдім. Сонымен қатар біздің қаламызда кездесетін көптеген керемет жерлерге тоқталды. Сонымен қатар көркіне көз тоймайтын жасыл қаламыз туралы оқушылар алған әсерімен де бөлісті. Бұл мен Шымкент қаласына алғашқы рет келуім, маған осындай тамаша мүмкіндік берген ұйымдастырушылар арқасына алғысым шексіз. Эссе жазу кезінде Шымкент туралы көп ақпарат іздеп, жаңа мәлімет алдым. Қаланың тамаша әрі сұлу жерлер көп екенін білдім. Және бүгін соның барлығын өз көзімен көргелеп отырмын. Және қуанышымды сөзбен айтып қиын, жеткізу қиын. Баршаңызға көптен көп рахмет. Баршаңызға бүгін сіздермен болсын. Ал ең үздік 20 шығарма иелері тек бағалы сыйлықтармен марапатталып қана қоймай, отырар Түркістандағы келі орындарды аралау мүмкіндігіне ие болады.